халықтың жаны, оның шындығы, оның ойы мен сезімі деген екен Жамбыл Жабаев. Арма-ардақ тағайын жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ әні жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Алматыдан ат арылтып келген жас әнші Әділжан Аманжолұлы. Әділжан мырза, студиямызға қош келдіңіз, төрлетіңіз. Жер жаннаты жетісудың бас қаласы Талдықорған қаласында нешінші рет келуіңіз? Бірінші рет. Қош келдіңіз дейміз. Хәкім Абай туғанда дүние есігін ашады өлең. Өлеңмен жер қойнына кірер денең. Өмірдегі қызығыңның бәрі өлеңмен, ойласаңшы бос қақпай елең селең деген еді. Расымен де қарап тұрсақ, қазақтың тұтас ғұмыры осы әнмен байланысты сияқты. Бала дүниеге келгенде, адам дүниеден өткенде жоқтау айтып шығарып салады дегендей. Жалпы музыка зерттеушілерінің айтуынша, кей әндерді қоспағанда қазақ тарихында 12 мыңнан астам ән бар екен. Енді бүгінгі хабар да біз халық әндеріне кейінен тоқталсақ. Жалпы осы халық әндері қаншалықты зерттеліп, жинақталып жатыр деп ойлайсыз? Зерттеген зерттеушілерді есімізге алатын болсақ, ол Затаевич пен Ерзакович, одан бертін келе Қоспақов пен Бекқожиналар бар. Жалпы біздің ән өнерін кейінен зерттеген ол Затаевич болып келеді. Күрделі формадағы халық әндері бар, халық композиторлерінің әндері бар. Негізінде айтып жатады ғой, бүгінде хатқа түспей ел аузында айтылып жүргенде әндер бар деп, бір сондай естіген әндеріңіз бар ма халық арасында? Жаңа кітаптан таппайтындай, мысалы түрлі антологиялар жазылып жатыр бүгінде қазақ әндеріне қатысты. Әрине, ондай әндер көп. Ол бүгінгі күнге дейін нотаға түскен күнге дейін ол құлақтан ауыздан ауызға жеткізіліп келіп отырды. Жалпы бізде қазақ өнері қалай дәріптелді? Біріне бір айтады, ол тыңдаушы басқа өңірдің адамы болса, ол өз өңіріне барып жаңағы құлағына не іліп алды, соны өз өңірінде дәріптейді қазіргі заманның айтуы бойынша. Яғни бізде бірнеше әншілік мектептер бар, соларға байланысты өзгеріп отырады дейсіз ғой. Және халық әндерін байқап отырсақ, бір әннің бірнеше нұсқасы болады. Сіз мысалы Семей өңірінің тумасы болып, біз Алматы өңірінде сол әнді шырқайтын болсам, мен автор болатын болсам, сіз деген жалпы шеңберден шықпай формасын аласыз да, бірақ өз өңіріңізге барып басқаша дәріптеуіңіз мүмкін. Сөздерін айырбастап, кейбір жерлерінде жаңағы ішкі иірімдерін өзгертіп айтуыңыз мүмкін. Содан кейін ол нұсқалар болып бөлініп кетеді. Әр елдің салты басқа деген сияқты, әр өңірдің өзінің бір ерекшеліктері болады десе, әңгімемізді осы жерден сәл үзе тұрып, бір әдемі халық әнін тыңдап алсақ сіздің орындауыңызда. Халық әні екі жиренді айтып берейін, екі жиреннің екінші нұсқасын айтып берейін. Үш күнді жыл қайдайман, Ağa
Келді. Енді жаңа айттыңыз ғой жоғарыда екі жиреннің екінші нұсқасы деп. Алғашқы нұсқасы екеуінің арасында қандай айырмашылық бар? Алғашқы нұсқасы енді халыққа ең көп тараған нұсқасы сол бірінші нұсқасы болып табылады. Алғашқы орындаушылары Жүсіпбек Келебек, одан бертін келе Қайрат Байбосынов ағаларымыз орындады. Кейіннен Рамазан Стамғазиев ағаларымыздың орындауында естіп жүрміз. Бұл әннің бір қызығы Затаевичтің мың ән жинағында бұл әнді Балуан Шолақтың ән деп берген екен. Оны Затаевич Ғабдол Бөкейханов деген кісіден жазып алған екен. Ол нұсқа да осы екінші нұсқаға ұқсайды, бірақ оның да өзінің
ішкі ерімдері бөліктеу. Үшінші нұсқасы е, ол бөлек. Енді он білмеймін, оны үшінші нұсқа деп айтуға бола ма. Бұл әннің қарамағында үлкен жағы. Сыр жатыр дейсіз ғой. Иә, үлкен әлі зерттелмеген дүниелер көп. Бұл халық әні болып берілгенмен, бұл жаңағы өте күрделі формадағы ән. Бұның өзінің бір авторы бар, бұл авторын жоғалтқанын. Жалпы халық әндерінің барлығы солайынан қалыптасып кетеді дейді ғой. Бізде енді ауыздан ауызға таралғанда бұндай әндер қалай айтсам екен сізге. Жеңіл жатталып кететін әнге жатпайды. Жеңіл жатталып кететін әнге жатпайды. Бұл Беуайдай жаңағы Гүлдариға, Гүлдерайымның санатындағы ән емес. Философиялық мәні тереңде жатқан ән дейсіз, бірақ бірінші рет тыңдағанда бір ғашық жігіттің өзінің жаңағы махаббатына жазған ән сияқты. Ал бірақ енді сөздерін жеке әнсіз қарастыратын болсақ, бір оның астарында өзгеше бір дүние жатқан сияқты. Жалпы осы турасында Ерлан Төлеутай ағамыз былай дейді екен. Бұл ән негізінде Тоқпайдікі деп береді бұл кісі. Жаңа сіз Балуан Шолақ деген бір нұсқасын айттыңыз ғой. Бұл кісі Тоқпайдың ән деген нұсқаны ұсынады. Және бұнда Тоқпай қызға деген махаббатын білдіріп тұрған жоқ. Бұл жерде өмірді қыз бейнесінде бейнелеп отыр. Ғашықтық ынтамен көңілін жұбатып салған мұңлы мәні тереңде жатқан, тіпті бір романс көтеретін жүкті алып жатқан ән деп сипаттама берген екен. Бұл нұсқаға қалай қарайсыз жалпы Тоқпайдың әні дегенге? Енді айтып отырмын ғой, бұл қазір бір түртіп кетсең үлкен дау-дамайға айналып кетуі мүмкін. Бірақ енді біздің жаңағы үйренгеніміз бойынша бұл негізінде халық әні болып үйрендік. Жаңағы Сарыарқа кітаптарынан, Назқоңыр кітаптарынан кейінгі шыққан біздің ұстаздарымыз бізге халық әні деп үйретті. Біз енді оны халық әні деп дәріптеп жүрміз. Біз өзі жеке бұл жаңағы Балуан Шолақ болсын, жаңағы Тоқпай болсын, Ерлан ағаларымыз сияқты оны түбегейлі зерттемегеннен кейін аса бір үлкен бір дүниені айту біз үшін үлкен қателік деп ойлаймын. Бұл салаға жаңадан келіп қосылып жатырсыз ғой, мүмкін болашақта бұның сырын ашып сізде бір үлес қосарсыз, мүмкін Тоқпай да емес, Балуан Шолақ емес, мүмкін басқа бір автор шығып жатар деп ойлаймыз енді болашақта. Енді жаңа тыңдап отырғанда осы екінші нұсқада бір екі бейтаныс сөз кездесті. Біріншісі жаңағы ғизатұлы сөзі, екіншісі мұғалақ деген сөз. Әлия Жақановтың Шәкен Айманов жайлы бір естелігінде былай деп жазады. Осы сөздерге Шәкен Айманов ағамыз, Шәкен ағамыз былай деп анықтама берген екен. Ғизатұлы деген құрметті деген мағынаны білдіреді деп. Ал мұғалақ деген сөз бұл жаңағы дел сал болып деген мағынада деді. Және бұл ән жаңағы әндегі сөздер ақанның бір сарынын, ақан серінің жаңағы үлгісі бар деп айтады осы әнде. Яғни ақанның әні болып шығу да мүмкін деген сияқты пікірлер кездеседі. Жаңағы көрермендеріміз біле жүрсін деген ниет қой менде. Ғизатұлы, мұғалақ деген сөздердің мағынасы. Жаңа үшінші нұсқасы туралы айттыңыз ғой енді. Соны бір шырқап берсеңіз, біз айырмашылығын көрсек. Үш күнді жыл қайдайман, ахау ала менен, аулыңа баруш едіме. Сен есіме ахау беу қарағым, сағынап сарғаямын ей сана мені. Oh!
тау жирен жалын түйген жалғанда ғашығымсың ей жаныма сүйген Өзімнің жанарындай ахау сәулемедің көңілімнің қуанышты Келсем кеткім ахау еш қасыңнан басымды не сиқыр мене Жалғанда ғашығымсың ей, жаныма сүйген ей. Бәрекелді. Шіркін қазақтың қай әнін алсаңыз да бойында бір керемет терең пәлсапалық мағына жатыр ғой. Сондай әндердің бірі 25. Жалпы 25 деп аталатын қазақта қанша ән білесіз? Енді мен білетін халық әнінен екі нұсқасы бар. Үкілі Бұрайда жаңағы Салғараның кейіннен Салғараның деп айтып жүр. Жалпы 25 деген көптен жаңағы қолданылатын тақырып қой композиторлардың. Былайша айтқанда енді үлкен кісілер сөге көрмес. Менің ойымша бұл 25 деген бір жанр болып кеткен сияқты менің ойымша. Бір жанр ретінде қарастыруға болады дейсіз ғой. Yeah. Енді ата жерлеріміз мысалға жастық шақтарын еске алғанда қайран 25 май деп айтып отырады ғой. Енді осы 25-ке қатысты 25 жаңа халған еске алған кезде бірден ойға Шәкен Айманов ағамыз оралады. Бағана жоғарыда да айтып өттік, ол кісіні режиссерлығынан бөлек, актерлығынан бөлек бұл кісінің тағы әншілік өнерде бар екенін білеміз. Транссібір экспресі фильмінде ең алғаш орындалды. Енді осы 25 әніне әңгімеміздің ауанын бұрсақ, енді жаңа айттыңыз ғой, Салғар әнінің әні деп айтып жатады деп, және халық әні деп айтып жатады, енді қай нұсқасына көбірек сенуге болады? Ербол Айтбаев ағамыздың бұл әнді Салғараның әні деп айтып шыққан. Бірақ енді мен жаңа айтып өттім ғой, біздің ұстаздарымыз жаңағы бізге үйретуі бойынша жалпы бұл әнді Сарыарқа, Назқоңыр деген кітаптардан бірінші біз сол кітаптарда сүйене отырып қараймыз ғой. Ол кітаптарда бізде бұл әнді халық ән деп берілген. Халық ән деп үйрендік. Шыны керек, Жүсіпбек Елебеков аталарымыз да бұны халық ән деп халыққа дәріптеді.
көрермендерімізге қызық бір ақпарат айта отырайын. Осы 25-тің шығу тарихына қатысты мынадай бір дерек жүр екен. Бір жылдары қатты жұт болып, кіші жүздің жаппас руына 20 шақты үй арқаға қоныс аударады Есілдің бойына. Сол кезде жаңағы Салғара, ол кезде 25-тегі сері жігіт ауылдағы дәл осы жаппас руынан шыққан қызға ғашық болады. Сөйтіп алып қашайын деп жүрген кезде Есіл тасып кетеді де, сөйтіп екеулері қосыла алмай қалады. Есілден өтетін болса, онда суға ағып кетуі мүмкін. Сонда өзінің ғашығын аңсап, жаңағы сезімнен, махаббатынан, сағынышынан туындаған ән деген осындай бір жаңағы аңызы бар екен осы әннің. Менің қазіргі таңда айтайын деп тұрған 25-ме қарасаңыз, бұл жерде ешқандай да бір жаңа қимастық сезім ғашығына деген ондай жоқ. Өйткені екінші шумақта айдан алға айтып тұр, тұйғын деп ұстағаным қарға шықты деп. Керісінше әйел алып өкініп қалған адам ретінде айтып отырған. Иә, бірақ енді бұл жерде автордың сол өзінің 25-ін қатты сағынып отырған жаңағы көріністі көруге болады. Бұл қазіргі менің айтайын деп отырған 25. Өтіп кеткен өмірін қайтадан аңсап, жаңағы қайтадан артқа айналдырып алып келсе мүмкін басқаша болар ма еді деп адамның өкініші дейсіз ғой, бұл жерде. Ендеше сол әнді естіп алайық. Сай қошаман болау, қайтып келмес ол жастықтың ол ойлағаны мен шіркін Thank you.
ойғын деп ей ұстағаным ай қарға шықтың ол қарға қау пенде ғашық шіркін шіркін. Енді осы 25-ке қатысты бағын айттық қой, халық әні деген нұсқа бар, салғараның әні деген нұсқа бар деп. Енді кейбіреулер бұл әйел адам шығарған ән деген пікірді айтып жүр. Сізден бірінші рет естіп бұндай пікір естідім. Сағайша апамыздың, Бибігүл апаларымыздың орындауында тыңдап көрдіңіз бе бұл әнді? Тыңдап көрген жоқпын. Үнтаспа тыңдаған кезде көбінесе мына жуан дауысты адамдардың несін тыңдаймыз, үнтаспаларын. Оған жаңа Қали Байжан, Рамазан Стамғазиев, Қайрат Бай болсын, Қосымжан Бабақ деген үлкен-үлкен әншілер. Енді басқаларында тыңдамаймыз. Өзіміздің дауыс диапазонымызға келетіндей адамдарды тыңдайсыз. Жалпы 25-ті орындау үшін қаншалықты дауыс керек? Өте күрделі формадағы ән. Оған дауыс керек, бірақ мына ішкі жан дүниенің әбден бір берілген кезі ғой енді. Түйсініп орындау керек дейсіз ғой. Иә, дауысым бар екен деп айқайлай бергеннің бәрі әнші емес қой. Ішкі иірімдері бұның, бұл ән өте бір сондай, қалай айтсам екен, күрделі формадағы ән болғаннан кейін бұған да жаңағы кәсібилік керек. Тек дауыс қана емес, түйсік керек дейсіз ғой, түсінетін. Әрине. 25 жастан асқан адамдар түсінетін шығар бұны енді, 25-ін аңсап кейін. Бұл әнді Медеу Арынбаев та орындаған екен, жаңағы эстрадаға бағыттап, кішкене жалпы эстрада әншілері бүгінде халық әндерін өздеріне бейімдеп жатыр ғой. Оған көзқарасыңыз қалай? Оған көзқарасым жақсы, егер ол әннің формасы сақталып, ол шеңберден шығып кетпесе. Жаңағы енді былайша айтқанда тым әсерлеп жібермей, жын ойнаққа салмай әдемі формада егер жеткізсе, онда нұр үстіне нұр. Өйткені Рамазан ағаларымыз, жаңағы кейіннен келген Нұрлан Албан ағаларымыз бар, осы кісілер жаңағы эстрадаға заманауи тұрғыда салып айтқаннан кейін халықтың беті бері қарады. Өйткені дәстүрлі әнді мен көп адам тыңдайды деп айта алмаймын. Бәрекелді, енді хабарымызда біраз жерге таяп қалды. Тағы бір әдемі халық әнінен орындап берсеңіз, кетер аяқ болсын. Енді киелі Талдықорған жерінде Жетісудың өңірде отырғаннан кейін Жетісудан айтып берейін. Халық әні бұлбұлым деген. Жақсы. Дүния-ай қарап тұрсам, шолақ екен адамдар бір-біріне.
ақ екен бұлбұлым. Мың күніме и татидай осы тұрған бір күнім ай. Құлпырған қызғалдақтай қайран жасты қар жаумай қазан ұрмай солады екен бұлғылым. Мың күніме и татидай осы тұрған бір күнім ай. Жалған екен көргінім, арман екен көрмегім ай. Серінің серілігі қалар аққудың арман әні гүлді қалар бұлбұлым. Мың күніме тұрады осы тұрған бір күнім ай. Жалған екен көргінім, арман екен көрмегім ай. Жігіттер тіршілікте сыйласы біт қадірілі алтын басың жерде қалар бұлбұлым. Мың күніме татидай осы отырған бір күнім ай. Жалған екен көргінім, арман екен көрмегім ай. Әнің жақса ай сайрашы бақшадағы бұлбұлым ай. Бәрекелді, сонау Алматыдан бүгін біздің студиямызға уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін, қазақ әнін дәріптеп жатқаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының 4-ші курс студенті Әділжан Аманжолұлы. Әділжан Аманжолұлы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының дәстүрлі әнші мамандығының 4-ші курс білімгері. Репертуарында 50-ге жуық ән бар. Күзеубай Амангелдіұлының шәкірті, республикалық Мәди Бапиол атындағы конкурстың лауреаты. Алаш боздағы Сұлтан Махмұт Торайғыров бір халықтың әні кетсе, әдебиеті жесір қалады. Сәні кетет, сәні кетсе, жаны да бірге кетеді деген екен. Қазақтың жанына айналған әуезді әндер шырқала берсін. Жүздескенше аман болыңыздар.